Hoş geldinizdir kanalıma. Kazak tilindegi kanaldarda koldasanız kanalıma tirkelip, like basıp, komentarii yazıp, koŋgıraşanı basıp, koldap jiberiŋizdir. Su tirşilik közü dep bekir aytılmaydı eken. Burundan su bolmasa tirşilik bolmaydığının bilsem de, profesör, psikoterapeut, alternatifti medisina mamanı Boris Ovaydovtıñ videosunan soŋ suŋ osınşalıktı hasiyetke ие екеніне көзім жетті. Мен өз тәжірибемнен айтайын. Мен Америкада 40 жыл тұрдым. 3-4 жыл қандай су ішу керегін білмедім. Себебі ғалымдардың өзі әртүрлі тұжырымдар, әртүрлі бағыттарды айтатын еді. Әр қайсының сөздері өздерінше шындыққа жанасатын еді. Мен олардың сөздеріне қанағаттанбадым. Сол жақта жүргенде америкалық бір ғалым ракпен ауырды. Оны дәрігерлер бірнеше айда өледі деп тұжырым жасап қойды. Сол ғалым нутропат медицинасына жүгінді. Олар ғалымға дистиллированный су, яғни тазартылған суды ішуге кеңес берді. Оған суды мұз етіп қатырып алып, сонан соң ерітіп, сонан 2 сағат бойы күннің астына қойып қоюға кеңес береді. Күн астында тұрған су күн сәулесінен ультрафиолет және күн сәулесінің қуатын жинайды. Жай суларда су құбырымен келген болсын, дүкендер сатылып тұрғаны болсын, оларда мың түрлі вирус, бактерия, паразиттер және онда ментальный паразиттер болады. Ментальный паразит дегені су өз бойына ауру адамның болсын, жай адамның болсын, келбетін, ойларын, сөйлеген сөздерін, дыбыстарын, көңіл күйлерін сақтап қалады. Пластик баклашкаларда 3-4 күн сақталған суларда пластик суға қарай рак тудыратын улы зат диоксин бөлетін болады. Пластиктен суға қарай ыстық күнде немесе қайнатылғанда улы заттар тез бөлінеді. Және судың бойындағы йодты жойып жібереді. Сондықтан пластик бөтелкедегі су, су құбырынан алынған суға қарағанда қауіпті, зиянды. Арзан су құрылғылар, яғни фильтрлер, су бойындағы фторды алып қала алмайды. Фтор нағыз у. Фтор нөмірі бірінші рак. Тіс пасталарында да фтор бар. Табиғи көкөністерде де фтор жеткілікті. Пластик буланғанда да рак және созылмалы ауруларды тудырады. Адамдар шайды қайнатқанда барлық микробтар өледі деп ойлайды. Қайнатқан кезде хлор, хлорамин, фтор, вирустар, бактериялар, паразиттер биохимиялық байланысқа түскенде құбыр суына қарағанда қауіпті болмақ. Сонымен қатар суда кальций көп. Ол майда қан тамырларына тұрып, бітеп қан тамырларының жіңішкеруіне алып келеді және сондықтан қан тамырлары жарыла бастайды. Өкпе каналдарын бітей бастайды. Өкпеде газ алмасуды нашарлатады. Аурулар көбейе бастайды. Демек судың адам ағзасы үшін маңызы зор. Мен 30 жылдан бері тазаланған су ішіп келемін. Кейбір ғалымдар тазаланған суды қаламайды. Егер тазаланған су зиян болса, мен ұзақ өмір сүрмес едім. Атақты ғалымдар, медицина профессорлары ішінен тек тазаланған су ішетіндері көп. Мысалы, профессор Галина Шаталова, доктор Кристофер, профессор Столешников. Су барлық ақпаратты өзіне қабылдап алады. Видеоға немесе таспаға түсіріп алғандай. Сонымен қатар жаман қарғыс сөз айтылған суды адам ішетін болса, адам ауыратын болады. Немесе тіпті өліп те кетуі мүмкін. Суды мұз етіп қатырғанда жаман қасиеттері жойылады. Кейбір ғалымдар 2 рет мұз етіп қатыруды ұсынады. Мен 1 рет ғана қатырамын. Күннің астына 2 сағатқа қалдырғанда ультрафиолет күн қуатын алады және емдік қасиеті артады. Қыстың кезінде ультрафиолетті жарықтың астына суды қоюға болады.
болады. Су тек дыбыстарды ғана емес, сонымен қатар көріністерді, заттың түстерін де бойында сақтап қалады. Емді қасиетті артады. Осы суға шунгит тасын салып қоюға болады. Су күннің қуатын алғаннан соң адам ағзасында зат алмасу процесін тездетеді. Адам ағзасындағы бөлінген клеткаларды қайта орнына қою процесі жүреді. Адам ағзасы нығаятын болады. Адам ағзасына тамаққа қарағанда су көп әсер етеді. Персид патшасы армиясын 3 рет емес, күніне 1 рет қана тамақтандырған. Шабуылға шығар алдында әскерлеріне 9-10 дана құрма мен азырақтан су беретін болған. Құрма адам бойындағы күш-қуатты арттырады. Тамақтану заңын, ас қорыту заңын ешбір мектеп үйретпейді. 3 рет тамақтанғаннан 1 рет тамақтанған дұрыс. Осының бәрін ғылым табиғи жолмен тамақтануды үйретпесе, адамдардың денсаулығы қайдан жақсы болады? Осы салада 50 жылдық тәжірибем бар. Дәрісіз табиғи жолмен натуропат, яғни дұрыс тамақтану арқылы ауа, су, жаттығу, дұрыс қозғалу бәрін дұрыс жолға қою арқылы салауатты өмір сүруге болады. Осымен аударманы аяқтаймын. Осы ақпараттардан кейін молдалардың суға дем салатыны еріксіз еске түсіп отыр. Атам қазақ бұл жөнінде ертеректен білген екен. Бұл ақпараттық канал болғандықтан дұрыс бұрысын дәрігеріңізбен ойласып, шешесіз, ем болсын.